Бисмиллахир-рахманир-рахим. Садақа берудегі мұсылманның әдеттері. Кез келген мұсылман білуі тиіс құлшылықтың түрі ол садақа. Мұсылман қалтасынан қаржы шығарып, оны мүмкіндігінше мұқтаждарға беретін болса, Алланың мейіріміне бөленеді. Алайда садақа берудің өз әдеттері бар. Мұны біліп жүру құлшылығымыздың кемелдендіре түседі. Сонымен бүгінгі әңгімемізде садақа берудің әдеттері туралы сөз қозғаймыз. Зекет жағдайы жеткен мұсылманға ғана парыз болса, садақа қолында азын-аулақ ақшасы болса да беруге болатын абзал іс. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам: малдарыңызды зекетпен қорғаңыздар, ауру сырқаттарыңызды садақа беріп емденіңіздер, басыңызға келген бәлекеттерге де Аллахтан жалбарынып дұға етіп көмек сұраңыздар деген. Әр күні Аллахтың құлдары оянатын уақытында көктен екі періште түсіп, олардың бірі: я Аллах, ақшасын сауапты істерге жұмсағандардың ақшасын толықтыр десе, екіншісі: я Аллах, сараңның ісін опат қыл деп айтады екен. Бұхариде келтірген хадисте. Садақа берушінің білуі тиіс әдеттері ол ықылас. Жүрекпен жасалатын амалдардың ең әуелгісі ықылас. Бұл құлшылықтың өзегі. Амалдардың қабыл болуы не кері қайтарылуы да тікелей ықыласқа байланысты. Аллах сендердің жүректерің мен амалдарыңа қарайды деген. Яғни ықылас пен ниет бірінші орында тұру керек. Мұсылман әрдайым бұл амалды атқарар алдында Аллахтың разылығын қалап, сауабынан үміттену керек. Себебі ықылас болмаған жерде амалдар да жойылады, тіпті салмақсыз тозаңға айналып кетеді. Мүмин пенденің жүрегі ықыласқа толы болған жағдайда ол көптеген сауапқа қол жеткізеді. Атап айтқанда, амалдары қабыл болады, ізгі істерді жасай алмай қалса да сауабын алады, әрі ризығы көбейеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва ассалам: ей мұсылман әйелдері, ешбір көрші қойдың тұяғы тұрғысында болса да көршісіне жақсылық жасауды арсынбасын, не болмаса ұмытпасын, яғни оған қойдың тұяғын берсе де деген хадисін Бұхариден жеткізілген. Садақа берушінің екінші әдеттерінен садақаны адал түскен қаржыдан беру керек. Пенде ұрланған, біреуден тартып алынған әрі өзіне тиесілі емес дүниені садақа беру арқылы сауап емес күнә арқылау мүмкін. Ондай садақаның қоғамға немесе жекелеген адамға пайдасы тигенімен дүние егесіне сауап болып жазылмайды. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам: Аллах Тағала тек таза, пәк нәрселерді қабыл етеді деген. Садақа мұсылманды тазартады, адамның күнәсін жойып, зиян және ауруларын кетіреді. Сол жүзеге асу үшін садақа адал жолмен табылу керек. Адамның ішіп жегені харамнан болса, оны дуасы қабыл емес. Демек, ондай садақа да пайда бермейді. Садақаның берушінің білуі тиіс тағы да бір әдебі: садақаны мұқтаждарға беру керек. Мұқтаждарға пақырлар мен міскіндер, жағдай жоқ жандар, жетім жесірлер және қарызға батқандар жатады. Мұндай санаттағыларға садақа беру оның түрлі жамандықтарға ұрынып қалуынан алдын алады. Ұрлық, қорлық, өсіммен ақша алуға жол берілмейді. Сол үшін аталған әдетті білудің маңызы өте зор. Садақа берушінің тағы да бір әдебі: садақаны мал дүниесінің жақсысынан беру керек. Өзіне керексіз болып істен шыққан ескі құсқы заттарды садақа етіп бере салу ешкімге абырой әпермейді. Керек десеңіз, бұл Аллахтың алдында ұятты іс болып табылады. Садақа барынша жақсы болған сайын Алланың алдында да сүйкімді бола түседі. Шын мәнінде садақаның жақсы дүниеден болуына өзге емес, садақа берушінің өзі мұқтажырақ. Садақа неғұрлым жақсы нәрселерден болған сайын Аллахтың соған қайтарымы да жақсырақ бола түседі. Ей иманға келгендер, тапқандарыңның және бізге сендерге жерден шығарып бергеніміздің жақсыларынан садақа етіп жұмсаңдар, әрі көздеріңді жұмып тұрып, болмаса өздеріңде алмайтын нашар нәрсені жұмсауға талпынбаңдар. Әрі Аллахтың аса бай, өте мақтаулы екенін біліңдер делінген. Садақа берушінің тағы да бір әдебі: жақсы көретін нәрсесін садақа қылу. Адам баласы өзіне ұнамды, жақсы көрген нәрсесін садақа қылу арқылы сауабын арттыра алады. Мысалы, Абдуллах ибн Омарға бір тіленші келетін болса, оған қант беретін, себебі қантты өзі қатты жақсы көретін болған. Сендер жақсы көрген нәрселеріңнен жұмсамайынша игілікке жете алмайсыңдар, әрі сендер не жұмсасаңдар да Алла оны білуші деп айтылған. Садақа тек дүниемен не ақшамен жасалатын ғибадат емес,
қайырымды сөз де садақа болып саналады. Садақа берушінің тағы адебі бергеннен соң міндетсінбеу керек. Садақа беру міндет болмау керек. Адам беруге өзі мұқтаж екенін білу керек. Зекетті беру арқылы адам азаптан құтылады. Садақаны беру арқылы адам өзіне бәле жаладан қорғайды. Міндетсіну садақаның сауабын түбегейлі жойып жіберетін амал, әрі адам бойында оған деген реніш тудыратын іс. Мал дүниелерін Аллах жолында жұмсап, кейін бергендеріне міндетсіну және реніш араластырмайтындардың сыйы олардың Раббысында, оларға қорқыныш жоқ, әрі олар қайғырмайды деген Аллах Тағаланың қасиетті Құранында. Тағы да садақа берушінің әдеттерінің бірі Алланың өзіңізге берілген нығметін сезініп шүкіршілік айту. Сыйынуға жалғыз өзі ғана лайықты болған Аллах сансыз шүкіршілік жаратушы иеміз, бізді алушы емес беруші қол етіп, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның жоғарғы қол төменгі қолдан жақсырақ деген. Сол үшін бізге берілген нығметке шүкіршілік етуіміз керек. Ла ин шакартум ла азиданнакум деп айтылады. Егер шүкіршілік етсек, Аллах Тағала одан да қатты арттырады. Сондықтан Аллах Тағаланың берген нығметіне шүкіршілік етсек, ол да садақа болып есептеледі. Тағы да садақа берудің әдеттерінің бірі ол садақаны жағдайы төмен туыстарына беруге керек. Садақаны жағдай нашар туыстарға үлестіру арқылы бізге берілетін сауаптар еселене түседі. Себебі сіз біріншіден қайырымдылық жасап, екіншіден туыстық байланысты арттыруға үлес қосқан болып саналамыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ризығы берекелі және ғұмыры ұзақ болуды қалаған адам туысымен қарым-қатынасын үзбесін делінген екен. Тағы да садақа берушінің әдеттерінің бірі оны мүмкіндігінше жасыру керек. Бұған садақаға дейінгі ниетті, садақаға берудегі амалы және берген соң айтпау жатады. Садақаны жасыру ықыластың дұрысталуы қамтамасыз етеді. Егер садақаларды ашық түрде берсеңдер жақсы, ал егер бергендеріңді жасырсаңдар, әрі оны кедейлерге берсеңдер, ол өздерің үшін қайырлы, ол сендердің жаман істеріңді өшіреді делінген екен. Бұл аятта асаулы Аллах Тағала садақа бергендердің күнәларын жоятынын айтады. Садақа адал түскен қаржыдан болу керек, ол рия болмау керек. Хадисте 7 түрлі адам Аллахтың көлеңкесінде, солардың біреуі оң қолымен садақа бергенде оны сол қолы білмегені деп айтылған екен. Садақаны нақты пайдасы білініп тұрғанда ғана көрсетіп беруге болады. Бұл амал өзгелерді осындай жақсылыққа шақыру, құлшынысын ояту тұрғысында болса ғана рұқсат етіледі. Садақа берушінің тағы да бір әдебі ол берген садақасын қайтып алмау керек. Берген садақасын қайтып алу шариғатта тыйым салынған лас әрі жиіркенішті амал. Тіпті Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уассалам садақасын беріп, оны қайта алған адамның мысалы құсып, құсығын қайта жеген ит секілді делінген екен. Ең маңызды садақа өзің мұқтаж бола тұра өзіңнен де мұқтажырақ кісіге берген садақа. Мал дүниені жақсы көріп, дені сау болып тұрып берген садақаның сауабы орасан екенін ұмытпайық. Кейде адам баласы садақаны атап айтқанда, жаны қиналғанда, қандай да бір апат не қайғы қасіретке тап болғанда, баласы ауырса немесе емтиханның алдында беруді дұрыс көреді. Алайда бұл тек жаны қиналған адамның беретін қайырымдылығы емес, жағдайымыз жақсы кезде де Аллахты жиі еске алсақ, қиналғанда да Аллах бізді соғұрлым тезірек есіне алып жәрдем береді. Абу Хурайрадан жеткен хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам адам баласының әр деңгейдегі кісілер садақа жасай алады. Оны әрбір күні жасауға болады. Екі кісінің арасын жарастыру садақа, кісіні көлікке мінгізіп жіберу немесе жүгін салысып жіберу садақа, жақсы сөзді садақа, намазға баратын әрбір қадам садақа, жолдан адамдарға зиян тиетін заттарды алып тастау садақа деген екен. Қорытып айтатын болсақ, садақа берер кезде тек қана Аллахтың разылығын көздеу керек, ықыласты дұрыстау, сондай-ақ садақа берген үшін міндетсінбеуіміз керек, мүмкіндігінше мұқтаждарға беруіміз керек және берген соң қайтып алмауымыз керек. Садақа беру әдеттерінен болып саналады. Осы әдеттерді ұстану біздің сауабымызды еселетіп, Аллахтың алдында қабыл болуына себепші болады.